Жарайсың, Бағдәулет болды. Жұптық тапсырма берілді оқушыларға. Бірінші топ оқушылары сұрауды сөйлемдерді табу керек. Мына қолындағы қағаздарда, яғни сұраулы сөйлем бар сөздерді тауып, мына үшке біз жабыстыруымыз керекпіз. Құрметті оқушылар, оқып тапсырмаларды орындай беріңдер. Бұл жерде тапсырмада балалар сұраулы сөйлемде, сұраулы сөйлем соңында не қойылады? Сұрау яғни сөйлемде сұрау белгісі бар ма? Бар ма сөйлемде сұрау белгісі? Жоқ, яғни сен сол сөйлем сұраулы сөйлемге жата ма? Соны сен мұқият сөйлемді оқы. Сол кезде сен табасың. Топ сендерге берілген тапсырма хабарлы сөйлемді табу, яғни қолдарыңдағы қағаздардан хабарлы сөйлемді табасыңдар. Аха, соны мына үшке қондырамыз. Бірінші топ тапсырмаларды орындап қойыңдар. Керемет. Үшінші топ, келе қойыңдар болған болсаңдар, үшінші топқа берілген тапсырма хабарлы сөйлемді табу болатын. Жылқы шөп жеді. Мен екінші сыныпта оқимын. Қозы шөп жеді. Айбол жылы киінді. Енді сендерге сұрақ, тамаша, жарайды, бірде бір қате жоқ, дұрыс орындадыңдар. Осы сөйлемді сұраулы сөйлемді айналып бересіңдер ме, хабарлы сөйлемді? Айбол жылы киінді. Айбол жылы киінді ме? Мен екінші сыныпта оқимын. Сен екінші сыныпта оқисың ба? Тамаша. Жылқы шөп жеді. Жылқы шөп жеді ме? Тамаша. Қозы шөп жеді. Қозы шөп жеді ме? Жарайсыңдар, жарайды. Тапсырмаларын орындап қойды. Жарайсыңдар. Аға, дайын топтар әкелеміз. Дайын топ әкелеміз. Қате табашы. Бұлар бәрі дұрыс. Үшінші топтың тапсырмаларын бәрі дұрыс. Екінші топтың тапсырмалары бәрі дұрыс. Бірінші топтың тапсырмалары бәрі дұрыс. Айжан қарай береді. Үшінші топ. Дайын ба?